аузын өзім тікіне. Эй, қонса, қонса. Не болды, қойсаңыз, қойыңыздар. Шығарат, болды, болды, сабыр етіңіз, қойыңыз. Эй, сіздерге не болған, кино көргендей. Ажыратпайсыңдар ма? Өзің қой мынаны. Болды, енді сабыр етіңіз. Қонса, қойыңыз. Доғарыңдар болды. Көшеде ел жұрттан ұят емес пе? Болды, қойыңыз. Намыс күйдіріп бара. Әке, жұрттың аузына қақпақ бола алмаймыз. Мен Қайсарға барсам, жаным ашып жәрдем беруге бардым. Қызым, ауызкенің жаның ашып жәрдем бергеніңді мына жұрт түсінеді дейсің ба? Адамдар қазір өзгерген, бір өсірінсе екен, етегімізді көтеріп, күлсек екен деп бір бірін аңдып отырғаны. Сонда біз кім үшін өмір сүреміз? Неге жұрт олай дейді, анау былай дейді деп өз шындығымызбен күреспейміз? Балда! Ақыл үйретпеңдер маған. Енді жұмыс пен үйдің арасында ғана жүретін боласың. Сарқыттардың үйінің табан аттап басусы болма. Сен өзің не шатып тұрсың? Пенсияңыз қомақты екен. Әлгі алаяқ ұлыңыздың берген уәдесі жақындап қалды. Мына түрмен қарызды қашан қайтарасың? Айналса, ауыз өзіңдікі деп сен көкей берме. Мә! Осыған барып базардан адамгершілік сатып ал. Табалсан, онысы десей. Бұны артық болды. Білесің бе? Аш қасқыр алдына келгеннің бәрін жеңеді. Нені меңзеп тұрсыз? Қайсар тығырыққа тірелді. Оның шығар жалғыз жолы осы тота. Ол түсініктер. Тырысамыз. Жарайды, сен бара бер. Ертең дайындықта тиянақтаймыз бәрін. Атты өлсем де өрмей. Қарызды қайтарам. Өзің біл. Бірақ ойлан, егер несие уақытылы қайтарылмаса, іс сотқа беріледі. Мүлдем қиындайды. Енді сенің алдыңда екі таңдау тұр. Не ат, не жер. Аттың аяғынып тұр, көріңізші. Не дейді? Көріңізші, ата. Стопрола, стопрола. Мына бірдеңе кескен ғой мен. Мұнда кесетін ештеңе жоқ, ата. Міне, сіңіріне зақым келген ғой. Ой, мына қырсықта, я. Ене істедік. Ай, балам. Жоқ, жайдан жай болмаған нәрсе. Біреу әдейілеп кескен сияқты. Кім кесу мүмкін, ата? Бұндай арсыздыққа кім барады? Бар, мал дәрігерін шақыр. Емдейік. Қалбат деген ая. Ертең қалайда болса жеңуіміз керек. Бізге үміт артып отқан кісілер көп. Егер жеңсек, жолымыз ашылады. Иә. Барымыз салу керек. Еш аянбаңдар. Істеген құдай білсін. Ертең жарыс, тезірек жүрсеңіз, аға. Ой, бірма, я. Адамдардан да осындай жауыздық. Шығады екен. Аттан не әкесінің құны қалды екен. Жүріңіз, аға.
енді не болмақ? Қайсардың соңғы үміті ертеңгі дода еді. Онсыз да бар қиындыққа үнсіз төзіп шыдап келеді. Енді бұған төз алмайды ол. Ай, байғыс балай. Басынан бір қырсығы арылмай қойды ау. Егер бар үміт үзілсе, ол морт сынады. Әлгі ауыл адамдар келіп, ақшаны қайтар деп қыспақ қала бастаса, білмеймін не болады. Ет жүрегім елжіреп барады. Басқа жол жоқ бекен. Білмеймін. Бір, бір. Құдай сақтап, сіңірге тимеген екен. Сіңірге тисе, аттың аяғы тартылып қалар еді. Неткен адамдар бұл. Кім болса да, оңбай кетсін. Дотаға қатысылам ба? Әй, қайдан. Тамырларына зақым келген. Бекерден бекер атты өлтіріп аласындар ау. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Е, дайындықтарың қалай болып жатыр? Жақсы. Жаңылмасам, сен Көкбөрі командасының капитанысың ғой? Иә. Өзіңізбен ойын жөнінде ақылдасайын деп келіп едім. Е, не болып қалды? Атыма біреулер қастанды жасап, аяғын кесіп кетіпті. Ой, ой. Мұндай да болады екен ау. Енді командамызда екі ат бар. Соған байланысты екі ойыншы болып қатыссақ па дейміз? Жоқ. Ереже бойынша үш ат, үш шабандоз. Оны өзің жақсы білесің. Енді сіз бір амалын қарастырып береме деген ойда келіп едім. Ережені өзгерте алмаймыз. Оның үстіне бұл шешуші ойын. Егер бір команда ойынға шықпайтын болса, ол команда жеңілген болып табылады. Сен тезірек нақты шешім қабылда. Ертең халықты жинап алып, ойын болмайды десек, тағы болмайды. Сондықтан Қайсар, шегінерген жолым жоқ. Жақсы аға. Романын қарастырып көрем. Бізге нақты хабарын тезірек айт, жарай ма? Жақсы. О-о-о, қалайсың? Айтқан өдеңе бір күн қалды. Тағы да сан соқтырып кетіп жүрме? Білем, бір күн қалған. Қашан сан соқтырып өдім? Немене дүкеңдейсің, а? Сендердің беттерің қалындап кеткен. Ей, Рақымжан, тіліңе ие болып сөйле. Жасыңды сыйлап тұрмай, әйтпесе әңгіме басқаша болатын еді. Берем ақшаңды бір күннен кейін. Не болды саған? Күшік. Айтып тұрған сөзің қара. Өткен жолы атамдың қалтасын қаққандарыңды кешірдім. Енді әңгімені басқа жаққа қарай бұрмай-ақ қояйық. Көреміз әлі. Алдыма талай мысық болып келесің. Келмеймін. О, Жәке, не дегеніңіз? Ертең бұйыртып жатса, менің машинам сіздікі болады. Бұйыртса әрине. Әрине, әрине. Ертең дода да жолығармыз. Жақсы, жақсы. Әсемелем. Қалай, дайындықтарың қалай? Ер тұрмандарың сайланды ма? Бәрі тас түйін дайын. Бәрекелді, кеш айттым. Бүгін тағы айтам. Ертең шешуші сәт. Ата ғабырой керек бізге. Мәдежан, өзіңді жақын тартып жүргенінің мәнісін түсінетін шығарсың. Жарып шығуымыз керек. Қорқпаңыз. Жеңіс бізде. Бұл сенімің жақсы әрине. Сонда да біз алдын ала қам жасауымыз керек. Лиганың төрешісімен мен барып өзім сөйлесем. Мен өзіме 100% сенімдімін. Сонда да барып жолығып сөйлесем десеңіз, артық болмас еді. Иә, барып жолығып сөйлесем. Бірақ жігіттерге ескерт. Өлсеңдер де берілмеңдер. Жақсы. Жүр. Соңғы кездері маған мүлдем көңіл бөлмей жүрсің. Әкем екеулеріңнің ұмжымдарың бір. Жан,
Өзің білесің ғой. Команданы көтеріміз деп жанталасып жүрміз. Осы жолы жеңіске жетсек, екеуіміз бір жерге барып қыдырып келеміз. Ал жеңіліп қалсаңшы? Көресің ғой. Таңғаларлы ойын болады. Мен саған сенем. Ертең жеңісті екеуіміз ерекше атап өтеміз. Сен таң қаласың. Мүмкін жеңістен кейін екеуіміз... Екеуіміз не істейміз? Не істейміз? Мүмкін балайын өткізетін шығармыз. Асықпа? Оған әлі ертеміз бе? Сен әлі менің барлық сынақтарымнан өткен жоқсың. Бәріне күдер үздің. Соңғы үмітім де үзілді. Бір есік жабылса, бір есік ашылады. Бұл жерде ақша мәселесінен де бейік, намыстыр. Сен осылай жеңіле салсаң, намысымыздың тапталған емес пе? Әбден тығырыққа тірелдім. Намыс отты кеудемді өртеп барады, мен не істейм, ата? Шығар жол жоқ дейсің бе, табылар. Анау атқа қастандық жасаған адам өз күнәсін өзі көтерер. Аттың киесі жібермейді. Осы ауылда не көп, ат көп. Шаруаның аты болса да, біреуін мініп шығасың. Оларды көкпардың ат таптап кетпейм, ата. Сенің айқасқа шықпай қалғаның, нағыз тапталғаның емес пе? Жеңілсің, айқас алаңында жеңіл. Бұрынғылар өлсең де майдан алаңында өл демеп пе еді. Дұрыс айтасыз, ата. Бұл күнде біреу-біреуге қарамай, жанында ашмай. Өй, сен бұлай істе. Ана қоныстың атын сұрап ал. Берсе берді, бермесе біреудің жаман қонағы болса да мініп шығасың. Осы қалай ойыма келмеді, ата. Бірақ бар ойым мына атқа жасалған қастандық табылды. Сөйте ғой. Мен команда жетекшісімін. Алдағы сайысқа тынбай дайындалдық. Жастар көкпар лигасы бізге көп нәрсе берді. Болашақта бұл жастарға рух беріп, талай талаптандырады. Иә, мәке, оныңыз рас. Бірақ ертеңгі дода болмай қалуы да мүмкін. Неге? Не үшін? Дәл қазір мәселе туындап тұр. Қарсылас команданың капитаны Қайсардың аты жарақат алыпты. Тіпті ойынға шықпай қалуы да мүмкін. Солай ма? Иә. Ал бұндай жағдайда не болады? Енді бұндай жағдай орын алатын болса, ереже бойынша жеңіс сіздің командада қалады. Солай ма? Иә. Бірақ Қайсар ат тауып шығу мүмкін. Ол да айтпайтын жігіт қой. Енді дұрыс қой. Бір амалын тауып шығар әрине. Енді менің өзіңізге келген себебім осы додада тілектес болып келдім. Сонымен қатар өзіңізбен бұлай жақын танысып дегендей, әлі болашақта біз талай бірге жұмыс жасаймыз ғой. Енді құрқақ қасық ауыз жыртады дегендей, ал өзіңізге деген аздаған шайлық қабыл алыңыз. Мәке, кешіріңіз. Басқа-басқа бұл жерде байлық шайлық деген жүрмейді. Сондықтан нан салып қойыңыз. Енді өзіңізге деген аздаған сый сияпат еді. Жоқ, олай болмайды. Қиянат жасауға ешкімге де жол бермеймін. Оның үстіне көкпар деген киелі ойын. Сондықтан оны мен былай ойнамаңдар. Кешіріңіз.
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсім. Амансың ба? Ассаламу алейкум. Қайсар, келіп отыр. Ятқа сонша қастық жасаған атан қалам. Рахмет. Кім ол өзі? Кім екен білмеймін. Ертең дода. Оның бағандары. Жануарда несі бар екен? Қонса. Е? Сізбен сізге бір бұйымтаймен келіп едім. Е, айта бер. Ертең өтетін жарысқа атыңызды бере тұрсаңыз. Қайсар жан. Атымды көкпарға салмағалы бірнеше жыл болғанын өзіңді білесің. Оның үстінде бабы да жоқ. Соңғы кездері тіпті қарамайды. Соңғы үмітім ертеңгі ойында. Басымнан қандай жағдай өткенін өздеріңіз білесіздер. Ауылдағы адамдар қарызын сұрап жағымнан алып. Жерден де айырылып қалдырмын. Соңғы үмітім сізде. Кешірші, атымды бере алмаймын. Бабы келіспеген ат оқыс болады. Ренжіме. Жақса. Бір амалын қарастырар. Соңыңыздыр. Ертең жарыс дегенде қырсыққанын қарыш. Енді не істейтін болдың? Ат іздеп жүрмін. Ат табылса табылды. Бірақ бүгін кешке дейін неге дағыларға жауап беруім керек. Қиын болды ғой. Не істейсің енді? Иә, шынымен де қиын болды. Жарайды, жақсы, мен үйге кірейін. Жақсы. Бере салмадың ба? Байғұс қиналып кетті ғой. Айналайыным ау. Мен атты аяп тұрған жоқпын. Елдің сөзіне қалам тағы. Онсыз да өсек келіп жүр. Ойбай ау, атты бергенде не тұр? Қызыңды берердей сонша қиналып. Әй, сен үйде отырып не білесің? Қоныстың қызы Қайсардың үйіне кіріп алды деген сөз білмей сөз бе? Енді келіп қоныс қызын өткізу үшін атын беріпті деген өсек келінеміз. Бір қырсықсың ғой. Ел не демейді? Шаруам араласпашы. Атты бермейін. Оқыс болып. Қайсар, қайсар. Жігіттер, біз біраз жылдан бері бірге келеміз. Сендер менің бір ауыз сөзімді жерге тастап көрмедіңдер. Біз өзіміздің ісімізге берік едік. Талай белестерді бірге өткіздік. Енді міне мен тығырыққа тірелдім. Армандарымыз осы жерден аяқтал. Мен адамдардың пиғылы өзгеріп кеткеніне ренжулімін. Бәрінің ойлайтыны есеп. Арам пиғыл қашанда жеңіске жетеді екен. Өкініштен өзегім өртеніп барады. Енді міне сендерді
жарты жолдан тастап барам. Қайсар, сен есің дұрыс па, не деп тұрсың? Кешіріңдер жігіттер. Әкеме айтыңызшы, атты бере салсын. Оның бір қырсыққан кезде қайтқанын қашан көріп едім? Ертең ауыл адамдар келіп, Қайсарды қыспақ қалады, жерден де айырылады. Оның соңғы мүмкіндігі ертеңгі ойын. Содан ұтса, бәрінен құтылатын еді ғой. Қызым-ау, мен бәрін түсінемін. Жаңа Қайсардың да көңіл күйі түсіп кетті. Бірақ әкеңді білесің ғой, бір қырсықса қайтуы қиын. Егер көнбесе, әкеме айтпай атты Қайсарға өзім апарып беремін. Қой, әкең өлтіреді оны естісе. Бір амалын табармыз, бірдеңе қып көндірерміз. Өй! Ассалауму ғалейкум ата. Уағалейкум ассалам. Қалай, аяғың тәуір болды ма? Құдайдың қалауымен, Қайсардың көмегімен аман қалдық. Өздеріңіздің қалдырыңыз қалай? Шүкір. Ата, мен сіздерден кешірім сұрауға келдім. Көп қателік кетті. Қайсарға да қастандырсадым. Бірақ ол менен теріс айналмады. Оның алдында қарыздармын. Жастық шақта адам оң солын танымай, қателесет. Сағынды сындырма, бүлінген ештеңе жоқ. Қайсар үйде ме? Жоқ, сандалып ат іздеп кетті. Ат іздеген несі? Бір қаскөйлер аттың аяғын пышақпен тіліп кетіпті. Ертең болса, дода ат жарамайды. Сөйтіп, қиналып тұрмыз. Қап. Жарайды ата. Мен үйдемін, осындамын. Қайсар келген соң жолығым. Жақсы. Мәди. Аттардың көзі оттай жанып тұрушы еді, мұларға не болған? Бәлкім жұсап тұрған шығар. Кеше мен бір ыза техник танысымен хабарласқам. Ол аттарға витаминдер салу керек дей ма, бірдеңелер толып. Пайдағы жоқ әңгімені айтып кетті да. Одан да мынаны салып көрсек қайтеді. Мықты дейді мынау. Негіз салат деп естіген, бірақ болмайтын шығар. Жоқ, мен байқап көргем. Ана аттарға салған кезде мынаны, аттар құтырып ойнақтап кетеді дейді. Мүмкін пайда істеп қалар. Білмей тұрмын. Қазір. Мәди, сен қалай жер басып жүрсің? Қара жердің өзі сені ұялатын шығар көтеріп жүргенде. Айша жоқ не әңгіме? Адамдарға жасаған қиянатыңды, тілсіз жануарға жасағаныңды Құдай кешіре қоймас. Не оттап тұрсың өзі? Сенің әдісің белгілі. Жігіт болсаң, артынан ор қазбай, бетпе-бет келмейсің бе? Сен аттан құлағалы есіңнен ауысқансың ғой. Кімнің есінен ауысатынын әлі көре жатармыз. Мен саған ескерту үшін келдім. Бірақ сен жасаған әр ісің үшін жауап бересің, қиналып жауап бересің. Тек аяққа тұрып алайын. Бұл жырама әр ойна. Аттың аяғын пышақпен тілдің. Бірақ ұмытпа, бір күні өз тірсегін кесілер. Мынау не деп кетті өзі? Түсінбедім не айтқан. Қуама бірдеңе өзі. Әке, жұрттың өсегі ауыр тиетінін білем. Өсекті көре алмайтындар айтады. Неге өз шындығымызды сырып тастап, жұрт не дейді деп өмір сүреміз? Қызым, абыройымыз төгілмесе деймін. Көшеден естіген әңгіме маған ауыр тиді. Мені де түсініш. Иә, түсінем. Құдай абыройсыздықтан сақтасын.
дәл осындай қызылтаяң шақта Қайсарға біз қол ұшын созбасақ, кім созады? Әке, оған көмектесейік. Жұрттың өсегінен көрі, адамның ақ ниеті бейік. Өтінемін, әке. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Отыр, жайғас. Шағаға, сізбен бір оңаша сөйлесуім керек еді. Егер әңгімемізді Жайдарбек аға ести берсін десеңіз, осы жерде тұрып бастай берейін. Сенің осы бір қыңыр мінезің, а? Осы қыңыр мінезің болмаса, қазіргі жағдай мүшкіл болмас. Жәке, айыпқа бұйырмаңыз. Жеке сөйлесетін әңгімесі бар екен. Біз анда барып сөйлесіп айтайық. Әрине, Қайсардың айтпағы ашық әңгіме болса, оны құпия сөйлескендеріңіз жөн. Жәке, сізде шағып сөйлесті, жарайды, біз сөйлесіп айтайық. Е, сөйле. Неғып Жайдарбектің көзінше бөсіп тұрсың, а? Аға, сізге абырой керек. Ал сіз болсаңыз адамды қорқытып, немесе ақшамен сатып алғыңыз келеді. Неменеге бөсіп тұрсың сен, а? Мен сізбен келіссөз жүргізу үшін келдім. Осы жолғы доданы екі жақ болып кейінге шегерсе қалай қарайсыз? Олай бола қоймас. Мен көнгіммен. Лиганың өз ережесі бар. Егер бар мақсатыңыз менің атым мен жерімді тарту болса, онда ойыңыздан айыңыз. Е, бала, сен не? Мені бопсалап тұрсың ба? Сөз берген өзің емес пе? Атың жарамай қалса, онда менің қандай жазығым бар? Атқа біреу қастандық жасады. Менің сұрап тұрғам аз ғана уақыт. Е, бала, мен тыңда. Сенің мәселеңе қарап еркелететін мен сенің әкеңмен, ұқтың ба? Е, аға, тіліңе ие боп сөйле. Әйтпесе әңгіме басқаша болады. Жарама түссеп пе? Жаба аузыңды жалтыр атта бұл. Әке, Қайсар! Сабыр ұстасыңдаршы. Сендердің араларыңда не болғанына мен бек хабармын. Жеке істерің араласуға қақың жоқ. Бірақ жігіттер бұлай текетіреске түсіп, бір-біріңді етектен тартып, бақталас болғандарың жақсылыққа апармайды. Мәке, сіз көпті көрген жігітсіз. Өзіңіздің ардыңыздан еріп келе жатқан інілеріңізге жол көрсетіп парызыңыз емес пе? Жәке, ақыл тыңдайтын інілер болмай тұр ғой сол. Дүние қоңыз адамнан қандай жақсылық күтесің? Хе, жақсы аузыңды. Араларыңда бітпеген дау бар сияқты ғой. Бүкіл мәселе дүниеге тіреліп тұрса, мен ақ шешіп берейін. Анау айтатындай мәселе жоқ. Бәрі шешіледі. Ештеңе шешілмейді. Мен сізбен негізі ақылдасу үшін келгем. Бірақ ол ойымнан дәл қазір айнадым. Мен өз сертімнен таймаймын. Сіз де өз сертіңізден таймасаңыз дұрыс болатын еді. Сау болыңыз. Күшік. Мәке, сіз ұсақтайтын жігіт емес едіңіз ғой. Мен әлі сіздің мән-жайын білмеймін, білгім де келмейді. Біріңді қазақ, біріңді дос. Көрмесең істің бәрі бос деген. Өзіңіз ақылға салып, таразылап көресіз енді. Сосын, мәке, тіккен бәс боп қалады. Кімнің кім екені сол кезде сыналады. Жақсы, шаруам бар. Маңдайыма жазған осы шығар. Ертең сен алып кетеді. Өмірдегі ең үлкен жеңілісім. Сенен айрылғаным шығар. Thank you.
кешіріңіз, ата. Осылай болады деп ойламадым. Ол да кісілердің ақшасын жұмыс жасап жүріп қайтарам. Атты Маратқа беріп, трактордың өткіл қарыздарын жауып, жердің құжаттарын қайтарып аламын. Мен дүниенің қамын ойлап отырғаным жоқ. Тапталғалы тұрған намысыңды ойлап, ет бауырым езіліп барады құлыным. Осылай жығылған да дұрыс шығар. Әлі аяғыма тік тұрып, ел бетіне тура қарайтын кез келеді. Райханымызды ренжітпеген жөн болар. Бүйрегінің мұрып тұрғанын қарашы. Қыз деген екі ауылды жалғайтын алтын жіп. Ол да бір күні жылы ұясынан ұшады. Тегі қызымызды ұзатып тұрғандай болдық қой? Жә, болды. Тілеу қабыл болсын әйтеуір. Қайсар, бұлай үмітіңді өзбеш. Біліп отырмын, ішің өрт болып жанып тұр. Осындай тығырыққа тірелем деп. Еш өлем оппын. Мен де әкемді көндіре алмай отырмын. Сенің осылай шарпырың шығып, мен ойымдағаныңды көрсем, жанымды қоярға жер таппай кетем. Қайсар, мен сені әрқашан қолдаймын. Біз бұл тығырықтан шығамыз. Әй, болды енді. Ойлай берме. Болашағың алда, ештен аяқталған жоқ. Сабаңа түс. Жақсата, мен басты өрешіге хабарласайын. Додаға қатыса алмайын деп айтайын. Өй. Сенің бос уәделеріңнен шаршадым. Кім білет, мүмкін сен мен алдапты жүрген шығарсың. Айттым ғой, ертең жеңісті бірге тойлаймыз деп. Сосын сен үйге апарып таныстырам. Өзіңе сонша сенімдісің. Дода, жеңіс, дәлелдеу, осы сөздердің барлығы менің жекеме тиіп бітті. Жаным, қойшы енді. Мәселенің бәрі сенің ата-анаңмен танысуыңа тіреліп тұр ма сонда? Ал сенің ойыңша, мәселенің бәрі сенің көкпардағы жеңісіңе тіреліп тұр ма? Маған ондай құр уәденің керегі жоқ. Иә, бәрі соған тіреліп тұр. Неге түсінбейсің? Егер де шынымен де солай болса, онда менен аулақ жүр. Кәмшат, менің шыныма тие берме. Онсыз да жүйкем жұқарып жүр. Мен ба сенің жүйкеңді жұқартқан? Онда бар! Тауып ал! Үндемей сенің айтқаныңды тыңдап отырады. Бұл жеті! Айғайлама. О баста Қайсармен тіресің. Мен сол кезде ойладым. Мен дұрыс таңдау жасадым деп. Жоқ, мен қателескен екем. Сен неге оның атын айта бересің? Менде де намыс бар. Егер ертең тас талқан етіп жеңбесем, ит болып кетейін. Сені құртып жүрген көзсіз бақталасық. Я, бақталасық! Әкем де мені сұртқа тепті. Сенің қолыңнан еш нәрсе келмейді деп, намысыма тиді. Ал сен соны түсінгің келмейді. Егер ертең жеңбесем, жеңіске жетпесем, бәрінен баз кешем. Сен болса адамды қажап, намысыма тие бересің. Сонда... Я, менде бәрі бар. Ақша, дүние, мал, бәрі бар. Осының бәрі болса да мен үйде жексұрмын. Неге? Үйткені,
әкем атақ пен абырой үшін ғана өмір сүреді. Сен соны түсінгің келмейді. Кешір. Сол жалған атақ пен абырой үшін мен тайталасқа түсіп жүрмін. Осыма бар есей дегенің. Осыма! Кәмшат, егер де тағы да менің жыныма тие беретін болсаң, онда кете бер. Сен ұстап тұрған ешкім жоқ. Кеше атын сұрадық. Бүгін қызын сұраймыз. Үйінен құр шықпасын сізді ата. Сыры өзіме мәлім. Қонсыз қой. Ай қуса да үйіне шықпай жатып алам. Сен үшін жампиды. Ой, менің атам деген алдына қаптаған жау келсе де тайсалмайды. Сіз мұқтысыз ғой ата. Сөйтіп атаңды мақтап қойсаңшы, арқаланып барайын. Бірақ мына құдалық деген өзі оңай шаруа емес. Ата, кәдімгідей қобалжып отырсыз ғой? Енді. Баяғыда сенің әкеңді үйлендіргенде құдалыққа өзім барғам. Жас кезім, сөйтсем олардың ішінде бір көнегөз қария бар екен. Ал кеп мені бір сынасын, әбден терлеткен есімде. Ал сол сыннан сүрінбей өту, ол қиынның қиыны. Сол кезде де сыннан сүрінбей өттіңіз. Енді қазір бір амалын қарастырасыз ғой. Әрине. Ал, ел жаратқан ием. Жолын доңғара көр. Амин. Әй, айтпақшы сен ана, Райхан мен өзі оғдалас қойыпты. Ожақ тастай ата. А? Еге? Енді ше, мен де құдалықта тастай қып келейін. Хоп, кеттім. Алло? Я, атам сендер жақ қарай шықты. Жақсы. Қонеке, мына құда болғанша түптегіңді сұрас. Құда болғаннан кейін қолдағы бар мен сыйлас демейме. Алдарыңнан өтуге келдім. Бөтен емес біз, бір-бірімізді жақсы білеміз. Сырымызға қанықпыз. Иә, дұрыс айтасың. Балаларымыздың болашақ үшін барымызды аямаймыз. Иә. Мынау екі жас жарысқан екен. Өздері келісіп те. Бір жасқа келдік қой екеумізде. Сол балаларымызға жаман тәрбие берген жоқ сияқтымыз. Есті болсын дедік, текті болсын дедік. Солай емес пе? Иә. Иә, оныңыз жөн. Бірақ Қайсар да, Райхан да оқуларын бітіріп, осы ауылда еңбек етіп жүр. Менің де қалауым ауылды тастап, ешқайда бармаса екен деймін. Балаларымыз оған көніп отыр. Ол жақсы ғой. Мына туған жерде тастап, жырақта жүріп, жақсы өмір сүруге болады. Бірақ кіндік қаның тамған жерге деген сағыныш ол өмір бақи жүрегіңде болады ғой. Мына көз алдымызда жүргені сендерге де жақсы, маған да жақсы. Иә, Құдай қаласа, шаңырақ көтеріп көз алдымызда жүреді. Мынау енді тойғамына кірсейік. Жаңабек мен әменем болғанда бәрі басқаша болатын еді ғой. Ұлан асыр той жасамасақ та ағайын туғанның алдынан өтсін, батасын алсын деп отырмын қонеке. Сол тойға шашылудың қажеті жоқ. Өз сәнімен, өз ретімен өткізсек болды. Сәке, сенді жағдайын түсінеміз. Жаңабек болса, бөрігін аспанға атып, нәресіре болып отыра едік қой. Ештің етпейді. Орында бар оңалар деген осы.
Мынау Абай атамыз айтқан ғой. Ағайынның татулығы асқа бірлік емес, ақылға бірлік деп. Сол татулықтың арқасында мінекей жүйір келесе отырмыз. Иә. Жөн айтасыз. Дос бар, дұшпан бар. Әйтеуір екі жақтап тойға кірсейік. Салт дәстүріміз бойынша өткізейік. Сендерге де оңай емес. Әлпештеп отырған қарлығашын біреудің алақанына салып беру деген түсінем сендерді. Қос құлыншағымыздың қуанышты күні келе жатыр. Алдымен доданы жақсылап өткіз болайық. Иә. Сол доданы ойласам, Қайсардың тілеуін тілеймін тек. Абырой асқақтап, сағысын баса екен. Осы көкпар деп жүріп, сүрінбейтін жерде сүрінді, жығылмайтын жерде жығылды. Мүмкін ол да керек шығар. Бірақ додадан үмітіміз зор. Бәріміздің де ақ тілеуіміз сол ғой. Бәріміз барамыз. Райхан да сәл кешігіп келеді. Ал, қонеке Гүлмәриям, мынау менің көңілімді жықпадыңдар. Кетәрі демедіңдер. Оларың үшін мың алғыс сендерге. Ал, екі баламыз бақытты болсын. Өбірлі шүбірлі болсын. Жүріп осы тойымызды жақсы атқаруды нәсіп етсін. Е, Алла, деннің саулығын дастарханның берекесін берсін. Аумин, айтқаныңыз келсін. Сол күн мен үшін өте маңызды болды. Себебі сол күні құдалық пен ақтықты да болатын еді. Иә, керемет сәттер еді ғой.